Бүгін құтқарушылар күні. Ақтөбедегі төтенше жағдайлар департаментінің ұжымы кәсіби мерекелеріне орай арнайы техникалар көрмесін өткізді. Адамдардың қауіпсіздігі үшін бастарын қатерге тігіп жүрген мақтаулы мамандардың кеудесіне құрметті қызметкер құтқарушы төсбелгілері тағылды. Алаңдағы көрмеден көпшілік өрт сөндіру техникаларын, жол талғамайтын көліктерді, қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген темір тұлпарлар мен жедел жәрдем көліктерін жақыннан көруге мүмкіндік алды. Жалпы өңірде төтенше жағдайлар кезінде қолданылатын 200-дей арнайы техника бар, былтыр жаңа 23 көлік алынды. Осы жылдың аяғына шейін төтенше жағдай министрлігінен бізге 5 техника және де 1 жеңіл автокөлік келу керек. Және де айтқым келеді, біздің Қазақстан Республикасының төтенше жағдай министрлігінің істейтін әріптестерімді осы үлкен мерекесімен құттықтаймын. Отбасылары аман, денсаулық тілеймін.